Қадірлі ұстаздарым, бүгінгі келіп жеткен 8 наурыз мерекесімен құттықтай отырып, сіздерге бақыт, мол табыс, денсаулық, қажымас қайрат және еңбектердің жетістікке жетуін тілей отыра, сіздерді Осылай табылдыр аттаған кезімізде. Осындай түлеп ұшар кезге жеткізгендеріңізге, мейірімдеріңізді төккендеріңізге мың алғыс. Құрметті аналар, сіздерді келіп жеткен той мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Осындай әдемі мерекеде сіздерге шексіз эмоциялар мен бақытқа толы күндер тілейміз. Мерекелеріңізбен! 27-ші Изатай Тайманов атындағы орта мектептің ару қызы. Сіздерді келіп жеткен 8 наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Мектебімізде гүлдей жайнап құлпырып жүре берсін. Бойында инабат, мінезі байыпты, кіршіксіз көңілі кірленсе айыпты. Ол да бір аманат, жайғама қайықты. Әр әйел бақытты болуға лайықты. Анасыз туған көріп ең қайыпты, ақыл мен мінезін өзіңе сай қыпты. Әрбір мықты ердің артында тұратын, әр әйел бақытты болуға лайықты. Әрбір мықты ердің артында тұратын, әр әйел бақытты болуға лайықты. Бойында инабат, мінезі байыпты, кіршіксіз көңілі кірленсе айыпты. Ол да бір аманат, жайғама қайықты. Әр әйел бақытты болуға лайықты. Мақтадай жүрегің несіне қаймықты, саған қол көтерген соншама қаймықты. Нағыз ер азамат, әйелдің тірегі, әр әйел бақытты болуға лайықты. Нағыз ер азамат, әйелдің тірегі, әр әйел бақытты болуға лайықты. Бойында инабат, мінезі байыпты, кіршіксіз көңілі кірленсе айыпты. Ол да бір аманат, жайқама қайықты. Әр әйел бақытты болуға лайықты. Әр әйел сүйікті болуға лайықты. Бойында инабат, мінезі байыпты, кіршіксіз көңілі кірленсе айыпты. Ол да бір аманат, жайғама қайықты. Әр әйел бақытты болуға лайықты. Анасыз туған көріп ең қайыпты, ақыл мен мінезін өзіңе сай қыпты. Әрбір мықты ердің артында тұратын, әр әйел бақытты болуға лайықты. Әрбір мықты ердің артында тұратын, әр әйел бақытты болуға лайықты. Бойында инабат, мінезі байыпты, кіршіксіз көңілі кірленсе айыпты. Ол да бір аманат, жайғама қайықты. Әр әйел бақытты болуға лайықты. Оған қол көтерген соншама қай мықты? Нағыз ер азамат, әйелдің тірегі. Әр әйел бақытты болуға лайықты. Нағыз ер азамат, әйелдің тірегі. Әр әйел бақытты болуға лайықты. Бойында ине бар, мінезі байыпты. Кіршіксіз көңілі кірленсе айыпты. Ол да бір аманат, жайқама қайықты. Әр әйел бақытты болуға лайықты. Әр әйел сүйікті болуға лайықты.